Жақында біз 12 адам болып 3 көлікке отырып Баянауыл жаққа саяхаттап бардық. Сол жерде біз кездейсоқ ауылда танымайтын адамның үйіне қонақ болып, сол жерде қонып қайттық. Не үшін барлығы қалай болды, сіздерге айтып берейін. Бұл Ай караван жобасының ұйымдастырған сапары басшысы Талғат Али деген менің досым әрі ағам. Баянауылда біз түрлі кесенелерге зиярат етіп, табиғатына тамсанып біраз қыдырып жүрдік. Сөйтіп кеш батқан кезде сол жердегі кездейсоқ бір таныс емес ауылға кіріп келдік. Мәшһүр Жүсіп ауылына келдік. Мына жерде жігіттер футбол ойнап жүр екен далада. Сөйтіп бұл балаларға түсіндірдік, мән-жайды, осындай құдай қонақ болып келіп отырмыз сіздердің ауылға деп. Қайда барсақ болады деп едік. Олар алтыда әкімге звондады. Негізі біздің мақсатымыз әкімнің үйіне қону болған жоқ, бірақ балалар осы ауылдың атынан сөйлейтін, осы ауылдың атынан қонақтарды күтетін адам деп әкімді шақырып, әкім келіп бізді керемет қылып сол жерде қонақ қылып күтіп шығарып салды. Ауылдан адам көшкенмен адамнан ауыл көшпейді. Сонымен қатар тек қана қонақ қылып емес, бізге сол ауылдың тарихын айтып, сол жердің ақсақалдарын алып барып, бүкіл кереметтермен таныстырып өтті да. Қоңыр әулиеге көтерілдік әйтеуір. Қанша шақырым жүрдік осы атымен. Енді қараңыздаршы достар, әр ауылдың осындай бір қызықтары көп жетеді. Айналасындағы табиғаты бар, тарихи нысандар бар, жай ғана ауылдың мәдениеті бар, әр ауылдың өзінің ерекшеліктері бар. Енді осы ауылдарға саяхаттауды, яғни ішкі туризмді бізге қазір барымыз салып дамыту керек. Өкінішке қарай оны істеп жатқан адам көп емес, және сол көп емес адамның біреуі ол Талғат Али. Оның Ай караван жобасы мобильді қосымша. Яғни, егер де сіз мысалы біз секілді Баянауылға саяхаттап барсаңыз, табиғатын көрем деп, тарихи нысаналарын көрем деп, сол кезде сіз не істейсіз? Сіз Ай караван қосымшасын ашасыз да, сол ауылда, сол аймақтағы бар тіркелген қонақ күтетін үйлерді тауып аласыз. Әр үйдің өзінің құны бар, төлейтін, яғни сол жатып тамақ ішіп қонақ болып қайтатын, жалпы күшті әңгіме дүкен құрып, керемет естеліктер алып қайтасыз. Ал сол жердегі жергілікті тұрғындар, ауыл тұрғындары өз үйлерін тіркеп, кішігірім табыс тауып, және қонақтардың, жолаушылардың ырыс несібесін алып отырады. Осындай керемет жоба достар. Сол үшін ертеңге қалдырмай дәл қазір App Store-ға немесе Play Market-ке келіп Ай караван қосымшасын жүктеп алыңыздар. Ауылда болсаңыз қонақ күтіңіз, ал қалада болсаңыз ауылға барып қонақ болыңыздар достар.